Жердегі ең ұзын тау жотасы қайсы? Анд таулары. Оңтүстік Американың омыртқасын бойлай, шамамен 7000 шақырымға созылған тас пен мұз тізбегін елестетіп көріңізші. Бұл Нью-Йорктен Римге дейінгі қашықтықтан да ұзын, және ол 7 елді кесіп өтеді. Солтүстіктен оңтүстікке қарай карта стилінде тез және анық ұшып өтейік. Бірінші аялдама Венесуэла. Анд таулары осы жерде Мерида жотасынан басталады. Мерида қаласын Альпы аңғарларымен және Парамо таулы аймақтарымен жанастырады. Кенеттен биіктік, салқын ауа және Пико Боливар сияты мұздықтар жанасқан шыңдарды елестетіңіз. Колумбияға қарай жылжимыз. Жота 3 тармаққа бөлінеді. Батыс Кордильера, Орталық Кордильера, Шығыс Кордильера, Богота, Меделин, Магдалена өзенін әрлендіреді. Кофе өндірісі осы беткейлерге көп қарыздар. Келесі Эквадор. Жанартау аллеясы, Котопакси, Чимборасо. Қызықты дерек, планетаның дөңестігінің арқасында Чимборасо шыңы жердің орталығынан ең алыс нүкте болып табылады. Перуге түсеміз. Анд таулары Куско, қасиетті аңғар және Урубамбаның үстінде копия сияқты орналасқан Мачу Пикчу үшін сахна болып табылады. Куско, қасиетті аңғар, Урубамба, Мачу Пикчу. Титикака көлі осы жердегі биік үстіртті кесіп өтеді. Оны ғасырлар бойы қамыс қайықтармен жүзіп өткен. Боливияға өтеміз. Қос жота Батыс Кордильера, Шығыс Кордильера. Альтипланоны қоршайды. Туздак Саларде Уюни көкжиекке дейін айна сияқты созылып жатыр. Илимани Лапастың драмалық ойпатын бақылап тұр. Чили уақыты. Анд таулары елдің дерлік барлық жерінде биік қабырға құрайды. Климатты өзгертіп, жүзімдіктерді әсер етеді. Қар жамылғысы мен мыс кен орындары. Жанартаулар аспан сызығын нүктелеп тұр. Ал асулар Чилиді көршісімен биік, желді асулар арқылы байланыстырады. Соңында Аргентина. Мұнда Аконкагуа, шамамен 637 метр биіктікте Азиядан тыс ең биік тау орналасқан. Жота Мендозаның Мальбегін нәрлендіреді. Патагонияның даласын көлеңкелейді. Анд желдерін Атлант мұхитына бағыттайды. 7 ел: Венесуэла, Колумбия, Эквадор, Перу, Боливия, Чили, Аргентина. Миллиондаған адамдар үшін ауа райын, суды, мәдениетті және өмірді басқаратын бір тау жотасы. Егер сіз Анд тауларын картадан іздесеңіз, тынық мұхит жағалауын бойлап, саусағыңызды жота бойымен жүргізіңіз, және әрбір шекараның тас пен уақытты қалай айналып өтетінін сезініңіз. Тропикалық Парамодан мұзды алыптарға дейін, Анд таулары жай ғана таулар емес. Олар құрлықтың жүрек соғысы. Сонымен, Анд таулары қай 7 елді кесіп өтеді? Сіз оларды қазір білесіз. Келесі жолы глобусты қарағанда, оларды солтүстіктен оңтүстікке қарай ретімен айтып көріңіз.